Бірінші қазанға арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, достарыңызға арқа сүйеуіңізге болады. Олар сізді бүгінгі күні ұятқа қалдырмайды. Тек өз мәселелеріңізбен жалғыз қалушы болмаңыз. Бұл күнгі жағдайлар сіз күткендей бола бермейді. Жаңа жағдайдың ыңғайына қарай әрекет етуге тырысыңыз. Ең бастысы, мүмкіндігіңіз жетпейтін шаруаларды мойныңызға алмаңыз. Кешкі уақытқа қарай салмақ түсіретін шаруаларды жоспарлауға кеңес бермейміз. Торпақ. Кейбір нәрселер өзгелерге байланысты болып, оның шешімі де тек соларға байланысты болса, боласа жағымды жайт емес әрине. Бұл күні осындай жағымсыздықтар орын алуы мүмкін. Бұл дегеніміз сізге жаңа амалдарды қарастырып, қосымша күш іздестіру керек дегенді ескертеді. Жалпы алғанда бүгінгі күні кіші болсын, үлкен болсын, барлық мәселелерді шешуге күшіңіз жетеді. Сауда жасауға да бүгінгі күн қолайлы мүмкіндіктер бермек. Ал жаңа адамдармен танысудың сәті түсіп жатса, олардың бет-әлпетіне емес, бойындағы қасиеттерге назар аударыңыз. Егіздер, егер еңсеңіз түсіп, көңіл күйіңіз аса жақсы болмай тұрса, жиналып, өзіңізге ұнайтын әуес шаруаларыңызды жасаңыз. Мысалы, серуенде пайту немесе дүкендерді аралап сауда жасау. Бұл сізді зергуден қорғайды. Ал кейбір егіздердің басынан аса жағымды емес жағдайлар өтуі ықтимал. Дегенмен де, өзгелердің көңіліне келетін сөз айтудан, өткір сын білдіруден аулақ болыңыз. Шаян. Адам көркі шүберек демекші, бүгінгі күні сіздің киіміңізге қарап сынағыштар көп болуы мүмкін. Сол себепті де киіміңіз бен имиджіңізге таңертеңгі уақыттан бастап мән беруге тырысыңыз. Жаңа ұсыныстар түсіп жатса, бірден келісе кетудің қажеті жоқ. Сіздің барлық нәрсені салмақты түрде таразылап алуға ақылыңыз жетеді. Сонымен қатар, кейбір достарыңызға ақыл айтамын деп, оларды өкпелетіп алуыңыз мүмкін. Әзілдесу мен ақыл айту барысында сақ болуға шақырамыз. Арыстан. Жағымсыздықтарды шешу үшін сіздің татуластыру, бейбіт мәмілеге келтіре білу қабілеттеріңіз қажет болуы мүмкін. Тіпті кейбір жағдайлардан шығу үшін қолыққа да басуға тура келмек. Бұл күні көптеген арыстандар сәттіліктерге қол жеткізе алады. Егер жағдайлардың сәтті кезеңін байқасаңыз, оны дер кезінде дұрыс қолдануға тырысыңыз. Сонымен қатар батыл ұсыныс білдіруге де болады. Ең бастысы жүрексінбеңіз. Бекеш. Сізге қатысты түрлі сөздер айтылуы мүмкін. Десе де, ондай жағымсыз сөздерге мән беріп, көңілге алудың қажеті жоқ. Кешкі уақытта жақсы демалыс пен көңіл көтеруге жақсы мүмкіндіктер пайда болуы мүмкін. Ал шаруаларға келер болсақ, сіз өте құпты әрі жауапты адамсыз. Егер қолыңызда атқаруыңыз керек жұмыстар тұрса, оны әдеттегідей сапалы атқаруға тырысыңыз. Сонымен қатар, жобаларыңызды дамытатын уақытта келді. Ерінбеңіз, жаңа идеяларды іздестіріп, оны енгізіп, сынақтан өткізудің еш зияны жоқ екенін ұмытпаңыз. Таразы. Атқара алмайтын, күшіңіз жетпейтін шаруаларды қолға алмаңыз. Егер ойланбастан әрбір тапсырмаға келісе кететін болсаңыз, артынан жаман атқа қалу ықтималдығы жоғары болмақ. Егер үйреншікті шаруаларыңыздың өзінен де қиындықтар байқалып жатса, демек жаңа әдістерді іздестіріп, біліміңізді толықтыра түсу керек деген сөз. Жеке өміріңізде жақындарыңызды сынамауға, болмашы нәрселерге бола жазғырмауға тырысыңыз. Саршаян. Мақтаулар естігенді ұнататын саршаяндар бүгінгі күні де мақтаулар естейді, бірақ та мақтағанның барлығына иеліп, ішіңіздегін шығаруға болмайды. Құпияңызды барлығына жай бермеңіз. Жаныңызда сізден сыр шығара алмай жүрген қаскөй адамдар бар сияқты. Ал басқа жағдайларда сәттілікке жетуге мүмкіндігіңіз бар. Ең бастысы, рет-ретімен әрекет етуді ұмытпаңыз. Мерген.
Сөз өте құдіретті қару. Бұл күні нақты әрі жөнді шешен өткір сөйлей білсеңіз, көпшілікті көндіріп, артыңыздан ерте аласыз. Сонымен қатар, сөз сүйектен өтеді демекші, жөйлеп айтқан сыныңызда орнын тауып, жететін жеріне жетеді. Бұл күні көп нәрсе атқаруыңызға тура келмек. Қай шаруаны қолға алсаңыз да, оны дөңгелетіп алып кету жеңіл болады. Сол себепті де барынша белсенді болып, маңызды шаруаларыңызды шешуге тырысқаныңыз жөн. Тауышқа, ешкімнен қолдау күтпеңіз. Егер жаныңызға өзгелерді ертіп жүрер болсаңыз, жедел шаруаларыңыз баяулап, тіпті кейбір жағдайларда жолыңызда болмауы мүмкін. Бүгінгі күні сізге жұлдыздар тек оңаша әрекет етіп, байсалды түрде мәселелерді шешуге кеңес береді. Қазіргі таңда сізге алдағы күндерге нақты мақсат қоя білу керек. Оны жалғыз отырып жобаласаңыз, көңіліңіз орнына түсіп, сенімдірек боласыз. Су қойғыш. Қателік жасаудан қорықсаңыз, өзгелердің тәжірибесін қабылдап, кеңестерін алыңыз. Егер бойыңыздағы үрейден арыла алмай жүрсеңіз, жеткен жетістіктеріңізді есіңізге түсіріңіз. Сіз әлсіз болсаңыз, осындай деңгейге жетер ме едіңіз? Бүгінгі күні ең бастысы өзгелерге толық сенім артып, өзіңіз қарап отырмаңыз. Егер маңызды шаруаларыңыздың оңтайлы шешімін тапқан қаласаңыз, өзіңіз кірісіңіз. Өзгелер өзгенің жұмысын ән айтып жүріп жасайды дегенді естен шығармаңыз. Балықтар, кез келген нәрсені сыртқы бейнесіне қарап бағаламаңыз. Сыртқы көрініс алдамшы болуы мүмкін. Бұл сатып алатын затқа да кейбір бейтаныс адамдарға да қатысты. Айналаңыздағы адамдарды да асықтырмаңыз. Асығыстық тек сіз күткен нәтижені ушықтырып, сапасыз ете түседі. Егер мәселелер мен шиеленісті жағдайларға тап болып жатсаңыз, әзілі қойлық қабілетіңізді іске қосып, ешқандай да даусыз, сөзге келіп қалуларсыз шығуға тырысыңыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.